Шыңғырлы өзенінің жайыққа құятын тұсында сең жүріп, мұз кептеліп жатыр. Судың кенеттен көтерілуіне сол себеп дейді мамандар. Қазір су арнасынан асып Аралтау ауылына жайылған 16 үйге су кірді. Төтенше жағдайға байланысты тұрғындар көшіріліп, құмнан бөгет салына бастады. Мақұлақ ауылында 44 адам құтқарылған. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша, тасқыннан зардап шеккен отбасыларға өтемақы төленеді. Облыстық төтенше жағдай департаментінен арнайы қызметкерлерді күтіп отырмыз. Ол қызметкерлер мынау өзендегі қозғалған мұзды бір жерге ұйтқы болып жиналып қалған кезде жайыққа құяр бағытындағы артынан су деңгейі көтеріліп арнасынан шығып жатыр. Сол мұзды жару керек қазіргі уақытта. Соған көмек күтіп отырмыз.